сәлеметсіздер ме достар, бүгін дрон туралы әңгіме айтамыз. Дрон, бұл каспий деген ойлап қалмаңыз, бір реклама бірдеме деп. Дрон каспийді көрейік. Негізінде мына қараңыздаршы, өте қымбаттары бізге қымбат емес, бізге ең арзанды емес, бір нормальнісі керек. Сондықтан біз қазір нетеміз, кішкене баға жағын төмендетеміз. А жопа, популярность деген осы шынында 626 000 өте популярный екен. Жоқ, өте қымбаты керек емес бізге. Бізге дейтін по убыванию сцены, по рейтингу көрейік. По рейтингу дейді бармайды, по убыванию сцены. Ага, осы бізге по возрастанию. Я 20 000 дрондар бар екен. Енді 20 000 бір көрейік, енді қалай болады. Ол ең арзаны каспийде бір жақсы кезгелу магазинінен алуға болады, өзіңіз таңдап дүкендерден. Соны көріп кетейік қазір. Иә, түрі осындай. Вообще маған осы видео дейтін дрон қалай дрон қалай таңдайды деген сұрақ келді ВКонтактеме. ВКонтакте деген осы видеоның астында болады. Мен ВКонтактеме так түрі қандай? Түрі былай нормальный сияқты. Былай, иә, 20 000-ға барады. Подробнее кіріп кетейік, қалай болатын. Так, диаметр винта дейді, яғни ұшатыны ғой. Максимальный высота 130 м. Опа, маған ұнап тұр. 130 м-ге дейін ұшады. Акселерометр деген бар. Сөйтіп защита винтов бар, яғни защита дейді. Жалпы мен дрон таңдауда спец емеспін, иә, мамандандырылған адам емеспін. Мен дрон көп таңдай алмаймын да. Сондықтан менің айтқан немді 80-де 20 қабылдаңыз, иә, 20% кәдімгі 100% сенбеңіз дегенім ғой. Өзімше мен білетіндерім ғой, сол көп. Мысалы мен кейбір управление, кейбір жерлерін айтпай кетсем, ол мен білмейді деген сөзім. Соны келесі кете берейік. Опа, маған ұнамадыны не? 0.3 MP камера, е-мое, маған ұнамайды. 10 минутке жидайды, бірақ на самом деле 5-6 минут времени 90 минут, опа, көп екен, он уақ, мұнақ минутке жидайды, бірақ 90 минутке жидайды. 90 минут бойы зарядталады, бір сағаттан зарядталады. Встроенный аккумуляторы бар, келесі черный, я қара түрі бар, және комплектация не келеді сол көрсетілген. Ішінде аккумулятор, зарядный устройство, төрт ішінде ана қаңғалаға келеді, инструкция ағылшынша, подарочный упаковкасы келеді. Жалпы дрон басқару оңай емес, соны айтып кетейін. Алматыда тіпті дрон үйрететін компаниялар бар. Соған так 20 000 таңғалдық. Так 20 000, енді шыны керек 20 000 дрон алуға кеңес бермеймін өзім. Давайте мен 36 000-ға да кеңес бермеймін дрон алуға. Шынында өте онша емес дрондар келеді. Опа, давайте енді дұрыс дронға тап бола. 70 000 дроны керек маған. Міне, 70 000 қалай болады екен. Ол не компанияның аты дрон DJ Tele Global. Так түрін қарай қандай екен. Түрі бірден әдемі екен, иә, мынаған қарап ұнап тұр. Міне, жалпы дрон алу менің арманым десем болады. Әрине дұрыс дрон алу, мен жағдайым жетеді. Мына дрон алуға жағдайым жетпейді, бірақ ана 20-36 000-дардікі жағдайым жетеді. Көбіне мен бушіне қарадым басында. Бірінші мен жаңа түрін қарадым, 80-90 000 дрондарын. Дрон алу менің баяғыдан бір арман десем, арман деген бір түрлі сияқты. Бірақ ютуберлерде дрон болу ол міндетті. Тек қана ютубер емес, қыдыратындарға да так подробно көрейік. Саяхатқа шығатындарға, жалпы ауылда жүрсе күшті, жоғарыдан қарайсы. Айтпақшы, мал бағатындарға да дрон керек. Себебі жоғарыдан дрон қарап отырсаңыз керемет қой. Так максимальный скорость, опа, 8 м максимальныйға да қараймыз. Мықты екен, 8 м/с. Секундына 8 м жүреді. Защита винтов бар. Мен жалпы мына защита винтов дегенге түсінбедім. Қандай болады екен ол? Көрдіңіздер ме? Мен білмеймін защита винтов қандай. Дальность управления 100 м-ден алыстап кетсе болды, управлять етілмейді. 5 MP. Опа, маған мынау ұнап тұр. Разрешение фотосъемка, е-мое, ұнап тұр, ұнап тұр. 13 минутке жидайды, но на самом деле 3 минут алып тұрайық, ровно 10 минутке жидайды. Опа, батареясы жақсы. Просто көбісі солай айтады. Так, цвет черный дейді, цвет черный 80 г. Жеңіл екен 80 г. Қара түрлер керемет. Так основные характеристики, артқа барайық. Так 70 000 негізінде мен подробно көп
неткенін қаладым, а неше метрге дейін шығады ол жоғары биіктікке, мен соны байқаған жоқпын. Мүмкін 100 метр сол биіктікке шығатын болар. 100 метр ол өте көп. Келесі 70 мың. Так, опа, міне, арман. Осы ақшаңыз болса, қалтаңыз болса, сіз ютубер болсаңыз, сіз саяхатшы болсаңыз, сіз дронды қатты жақсы көрсеңіз, міне, осыдан кейін алмаңыздар, міне, осы біздікі, осы. Так, көрейік. Компания MTK Bucks 2C Silver деген компания шығарады. Опа, тұрын қараңыз, сонда бір самолетті бады, сонда әдеміше шығарған, ұшып көтім дегізес. Опа, әдемі. Ставғадан қайды, опа, мұндай комплектация келеді. Керемет. Кәм рақаттан отырып, қарап отырған өзінде де мен рақаттан отырым. Так, подробнее деп көрейік, қалай екен, осыларға толырақ танысамыз. Так, тип, 4 винт дейді, ол әрине 4 винт. Гироскоп бар, барометр бар, магнитометр, гироскоп деген. Білеміз, барометр, білеміз. Гироскоп білеміз деп қоям, мен үшін керек гироскоп білмеймін екен, ал көрейік. А, гироскоп деген андай смартфонды қозғалтасыз ба әрі бері, сондай функциясы соя, сондай бар. Аха, елес. Барометр деген мені айтып отыр, атмосфераның давлениені өлшейді. Опа, дронға не керек десеңіз. Ал магнитометр деген кәдім характеристика, магнитті полені нетеді, қарайды, датчик измерениях магнитным поле, я бла-бла-бла, маңызды емес ол магнитті прибор. Дальность управления. Ого, рахат қоя, қараңыздаршы. 600 метр управления. Дальность 300 метр трансляция. 300 метр трансляции видео жасайлы. Android, iOS ке барат. Радиоканал. Автопилот деген. О, қайтып келелады. Зарядка спетуация. Следование за оператором. Опа, мұндай функциялы да бар екен. Возвращение точка взлета. Бар, я қайтып қал. Орына келетін. Камер 8 мега. Пиксель, ого, ну кадмы видео, кино другое там на трюме, 8 мегапиксель, так, он 8 минут ждать, вот сразу синюю кубалат, куп, он 8 минут кадр заманда, батарейка, я батарейка свер, так, серебристый трубер, серебристый аккумулятор, мы сигры, запасной пропел, зарядное устройство, вер, сонмен, я вот сюда 8 минут дарды канал, луки не спирим. Өте керемет. Ең басты, неше мегапиксель түретінің қараңыз. Неше метр биіктікке шығады. 600 метр биіктік өте көп. Және неше минутқа шытайтынын қараңыз. Так, келесі бізге керек. 232 мыңдардікін. Енді кәдімгі 2-нің бірінің қалтасына келмейді. Соның ішіне менің де қалтам келмейді. Бірақ сонда да қызық қалай ол. Неге ол қымбат деген сұрақ туындай. Рассрочка аламыз, бірақ сонда да көп жоламаған жақсы ғой. Үстіне процент қосылмаса әрине алуға болады. Так, оо, мына комплектация нелер келетін. Так, қысқа нұсқа неше метр биіктікке шығады, соның бәрін қарап көрейік. Wi-Fi арқылы болады, автопилотта, следование за оператором деген күшті екен, сіздің артыңыздан қалмайды. Дальность управления 100 метр, 500 метр годин, радиоканал 500 метр годин, 12 мегапиксель, ого, вот усынылар алғын келет, арин, 12 мегапиксель, 16 минут кешедать, съемный аккумулятор, жақсыкен, батарейк спет ватқанда ауыстыра қоятын, екі аккумулятор береді, достар, бұл керемет, инструкция бәрін, орында нелер кереттін, көріп тұрсыздар, достар, мен арғарай бармайым, себебі білесі, арғарай бармаған жақсы, сізге деген есперем, себебі осының барлығын ала бергім келеді. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз, достар, дрон алу, мен де арманым, мақсатым, дрон жақсы, биіктікке шығам бәрін қарай аласын, дронды мал бағатындарға, саяхатқа шығатындарға, ютуберлерге, кино түсіретіндерге, соның барлығын алу, солардың барлығын алу. Мен айтпай кеткендерім қаншама, соларға алу керек. Дрон ол керемет нәрсе, керемет. Өте қол жетімді дрондар бар, қол жетімсіз дрондар бар. Енді бұл енді бана осылар алып керек емес, ол сізге бұл дейтін, мына киноларға арналған ғой, кино түсірулерге. Сондықтан біліп жүремге жаз.